Қазақтың Моцарт атанған Рахат би Әбдісағын Европаға тур жасайды. Ақпан наурыз айлары аралығында дарынды композитор әрі пианист Ұлыбританияның төрт бірде қаласында шығармашылық кеш өткізеді. Рахат би 10 жасынан музыка жаза бастаған, ал 14 жасында математика және заманауи музыка атты ғылыми еңбегін жарыққа шығарды. Оның туындылары бүкіл әлемдік музыка қорына еніп, қазіргі таңда Прага, Лондон, Париж сынды әлемдік сахналарда орындалып жүр.